أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن لا إله إلا هو الحق المبين والصلاة والسلام على خاتم النبيين المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Барлық мақтау Аллахқа тән. Қалаған пенделерін бақытқа лайық етіп, тақуалықты жеңіс жолы қылған, әрі пенделерінің күнәлары аспан мен жерді толтыратындай болса да өз рахметімен кешірген, сол сияқты пенделерінің құлшылықтары аз болса сауабын есесімен берген Алла Субхану ва Тағалаға сан санақсыз мақтаулар болсын. Және де Аллахтың таңдаулы құлы, тақуалардың имамы, әлемге рахмет етіп жіберілген пайғамбарымыз Мұхаммад саллаллаху алейхи вассаламға, және де оның жан ұясы мен сахабаларына Алла Тағаланың сәлемі мен игілігі болсын. Дүниенің қай жерінде болмасын, кез келген адам бақытты болуды аңсайды. Мұсылман бола ма, кәпір бола ма, ауру бола ма, сау бола ма, бай бола ма, кедей бола ма, бәрі бақытты болуды армандайды. Бірақ та бұл бақытқа жету жолында көптеген адамдар қателесіп кетеді. Өйткені кейбір адамдар бақыт дегеніміз ол мал мүлікті жинау, зәулім сарайларды соғу, сол сияқты жегенің алдында, жемегенің артында деп ойлайды. Бұл өте дұрыс емес пікір. Өйткені маңдай терімен жинаған мал мүлкі ол екі дүниенің бақытсыздығына себеп болуы мүмкін. Құранда Қарунның қиссасы аталып өткен. Ол Мұса алейхиссалам замандасы, әрі оны туысқан еді. Ол харам еткен нәрселер дейді. Ибрахим атхам былай деді. Ол табииндардан болған кісі, заманында патша болған, бірақ патшалығын ақыретке айырбастаған дана кісі. Зүһүд деген ол үш түрлі болады деді. Зүһүд дегеніміз ол жалпы дүниені тастау. Дүниені тастау дегенде мүлдем тастау емес, бәлкім дүние қолында болады, жүрегінде емес. Осы зүһүд үш түрлі болады деді. Біріншісі парыз, екіншісі артықшалық, үшіншісі ол амандық деді. Парыз болған зүһүдқа харам істерді тастау кіреді. Артықшалық болған зүһүдқа ол халал болған нәрселерді тастау. Ал амандық зүһүдқа күмәнді болған істерді тастау кіреді деді. Сол сияқты тақуалық екі түрлі болады деді. Бірінші парыз, екіншісі ұқыпты деді. Парыз болған тақуалық ол харам нәрселерден сақтану, ал ұқыпты тақуалық ол күмәнді нәрселерден сақтану деді. Содан кейін қайғы екі түрлі болады деді. Зиянды, пайдалы. Зиянды қайғы ол дүние істеріне қайғыру, ал пайдалы қайғы ол ақырет істеріне қайғыру деді. Омар бин Абдул-Азиз былай дейді: тақуа дегеніміз ол күндіз оразамен, түнде намазбен өткізу емес, бәлкім ол Аллахтың фарыз еткен амалдарын орындап, харам еткен нәрселерінен тыйылу деді. Ал қазіргі заманда адамдар тақуалық басқаша түсінеді. Намаз оқыса, зекет берсе, ораза ұстаса болды, ол тақуа деп ойлайды. Жоқ, олар тақуа емес. Олар сыртқы көрінісіне мән береді, бірақ ішкі дүниесін тастап қояды. Аллахтың харам еткен кейбір нәрселерін істеп жүреді. Намаз оқи тұра адамдардың құқығын жерге таптайды, аманатқа қиянат қылады. Бұл тақуалық емес. Нағыз тақуалық шынайы ықыласпен Аллахқа құлшылық қылып, рия істерден аулақ болу. Осыдан кейін адамдарға көркем мінезбен қарым-қатынас қылу керек. Тәкаппарлықпен емес, алдап арбау емес, бәлкім дұрыс ниетпен, таза жүрекпен қарым-қатынас жасау керек. Сондықтан пайғамбарымыз біз қайда болсақ та тақуалыққа үндейді. Иттақила хайсу ма кунт деген. Қайда болсаң да Аллахтан қорқ деді. Сондықтан да біз намаз оқимыз ба, ораза ұстаймыз ба, зекет береміз ба, қиыншылық күндер ме, болмаса қуанышты күндерде ме, әрбір айтқан сөзіміз, әрбір басқан қадамымыз, қайда болсақ та, қайда жүрсек те, бүкіл дене мүшелерімізбен Аллахтан шынайы қорқып ұранымыз не? Тақуалық болу керек. Али радиаллаху анхудан
тақуалық жайлы сұрағанда ол кісі былай деп жауап берген: хиял хауфу минал жалил вал амалу биттанзил вал исти'даду лияумир рахил вал канаату бил қалил деген екен. Яғни мағынасы тақуалық ол Аллахтан қорқу, және де түсірілген нәрсеге, Құран мен сүннетке амал қылу, қайтар күнге дайындалу, және қолдағы аз нәрсеге қанағат ету деді. Сонда имам Али радиаллаху анхудан осы бізге тақуаларды көз алдымызға елестетіп тұратындай сипаттап берші деп сұрайды. Али радиаллаху анху оған былай деп жауап береді: тақуалардың істері үнемі жақсылық, сөздері хақ, киімдері қарапайым, болмыс бітімі кішіпейіл. Көздерін харам нәрседен тыяды, ал құлақтарын тек пайдалы ілімге түреді. Қиыншылықты да, қуанышты да бір қалыпты қарсы алады. Егер ажал болмағанда, олардың рухтары Аллахқа деген сағыныштарынан тәндерінде бір сәтке де тұра алмас еді. Аллахты және оның елшісін бұл дүниеден артық қояды. Ақыретті қатты ойымдап, үнемі қайғыда жүретін пенделер, жаман істерден сақтанған, жұқа өңді қанағатшыл нәпсілері әгжандар. Қысқа өмірге сабыр етіп, мәңгі өмірдің рахатын тапты. Олар дүниеден бет бұрса да, ол қыр соңынан қалмады. Дүниеге тұтқын болса да, оған еш сырын ашпады. Түндерінде тік тұрып, намаз оқығанда жүздерін жасқа жудырады, және сол көз жастарын Құран оқумен құрғатады. Егер де жәннат жайлы бір аятты оқыса, оны аңсап, сағынышпен ұмтылады. Егер тозақ жайлы бір аятты оқыса, тозақтың қорқынышты дауыстары құлақтарына шалынып тұрғандай, оны жүректерімен мұқият тыңдайды. Сонда тізе бүгіп, Аллахтан тозақтан құтқар, тозақтан құтқар деп жалбарынады. Ал күндіз олар мейірімді тақуалар, үнемі қорқынышта жүретін жақсылық істеуші ғалымдар. Аллахтан қорқыныштығы соншалық. Оларды көрген адамдар науқас деп ойлайды. Бірақ олар науқас емес, өлімді жиі еске алған жандар. Өздерінің аз амалдарына қанағаттанбайды, ал көбіне масаттанбайды. Амалдары жойылып кетуден қорқып, нәпсілерін үнемі айыптап отырады. Егер де олардың бірі даналық танытса, халықтың мақтауынан қорқады. Сонда ол халық айта береді: мен өзімді олардан жақсы білем, ал Алла мені өзінен жақсы біледі. Аллахым, олардың білмей айтқан нәрселеріне мені жазалама, және олардың ойлағанына мені жақсырақ қыл да, олардың білмей айтқан сөздеріне мені кешіре көр деп жалбарынады. Олардан мына сипатты табасың: діні беріп, қайғыға берілмеу, иманы кәміл, білімге құштарлық, әділдік, қиыншылыққа сабырлы, ал кедейлікте болса төзімділік, адалға ұмтылу, бойсынуға белсенділік, және қайыр сұраудан ұялу. Олар үнемі жақсы амалдар істейді.